Кешар, ақтекелі эфирде қортынды жаңалықтар. Студияда Риат Шони. Және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Облыс әкімі құрылысы жүріп жатқан әлеуметтік маңызы бар нысандарды аралады. Жұмысты сапалы жүргізіп, нысандарды уақытында қолданысқа беруді тапсырды. Көрнекті жазушы Иван Шуховтың туғанына биыл 110 жыл. Осыған орай қаламгердің туған жерінде ғылыми практикалық конференция өтті. Жасыл алаңдағы текетірес. Жергілікті Қызылжар СХ командасы қызылордалық Байқоңырды қабылдап ой сұрата отты. Бүгін облыс әкімі Ерік Сұлтанов өңірде құрылысы жүріп жатқан әлеуметтік маңызы бар нысандарда болды. Аймақ басшысы алдымен Қызылжар аудандағы Подгорное ауылындағы сорғы станциясына, кейін Бетерек ауылындағы мектептің салыну қарқынын байқады. Сондай-ақ Ерік Сұлтанов облыс орталығындағы Береке шағын ауданда үй салумен айналысып жатқан мердігерлерге жұмысқа қарқын қосуды тапсырды. Қызылжар ауданына қарасты Подгорное селосында сорғы станциясының құрылысы 2014 жылы басталған. Ақбұлақ бағдарламасы бойынша жобаны іске асыруға облыстық және республикалық бюджеттен 109 миллион теңге бөлініпті. Бүгін сорғы станциясының жұмысымен танысуға облыс әкімі Ерік Сұлтанов келді. Нысан қолданысқа өткен жылдың 1990-да тапсырылған. Құрылысшылар желілерді учаскенің шекарасына дейін жеткізген. Тіршілік көзін үйге тарту үшін ауылдықтар шамамен 30 мың теңгесін шығындайды. Водопровод проведен до қазір елді мекендегі барлық үйге су тартылған. Енді олар тіршілік көзін қысы жазы пайдаланалады. Бұрындары тұрғындар ескі су тартқышты қолданды. Ол тек ауылдың 50% ғана сумен қамтитын. Жалпы Подгорное елді мекенінде 123 үй бар. Мұнда 450-ден астам адам тұрады. Енді су барлық үйде бар. Тіршілік көзі үшін тұрғындар арнайы тариф бойынша төлейтін болады. Бұрынғы ескі судың жолы ол көп білмей беретін. Бір-екі жерде ғана су алатын, тошқы болатын. Содан плакпен қарияларға өте қиын да алатын суды. Қазір әр қайсының үйінде су. Анау қазір огород егеміз, бақша бар, капуста, помидор деген сияқты. Солардың бәріне суымыз оңды болды. 2014-2015 жылдары қызылжарлықтар Ақбұлақ бағдарламасы аясында осындай жобаларды 9 елді мекенде іске асырған. Бүгінде 13 селода су құрылысы салынып жатыр. Негізгі жұмыстар 2016 жылдың соңына дейін аяқталмақ. Сапалы ауыз су бар, ауылда мал жайылма жеткілікті. Сол себепті Ерік Сұлтанов мал шаруашылығын дамытуға ден қою керектігін атап өтті. Подгорное жолдардың да салынатындығын жеткізді. 3 миллиона дается сейчас в рамках внедорожной карты занятости. В этом смысле хорошо сработал, значит, Крылжарский район. Он дал в 3-4 раза больше, чем другие районы, проектов для того, чтобы мы сделали автомобильные дороги в населенных пунктах. Поэтому улицы мы тоже подтянем в этом году, сделаем. Бұл Байтерек ауылында салынып жатқан 300 орындық мектеп. Мұнда қазір ішкі әрлеу мен аумағын абаттандыру жұмыстары жүруде. Ал қайта жаңғыртылып жатқан Петропавл халықаралық әуежайы танымастай өзгерген. Жөндеу жұмыстарына энерготехносервис компаниясы маусымның 20-сы күні білек сыбана кіріскен. Бүгінде істің 1/3 бөлігі тындырылған. Полностью провели демонтаж. Сейчас заходим. Біз демонтаж жұмыстарын аяқтадық. Енді қайта жаңғырту шараларына ауыстық. Сонымен қатар ұшақтар қонатын алаңда жаңартылуда. Қазір мұнда 50 адам еңбектеніп жатыр. Әуежайды қолданысқа 1990 айында тапсырамыз деп отырмыз. Аймақ басшысы құрылыста істің қалай жүріп жатқандығын сұрастырып білді. Жұмысқа қарқын қосу қажеттігін тапсырып, сапасына ден қою керектігін жеткізді. С одной стороны, надо кровь закончить. Пусть третья закончит, или половина, треть хотя бы закончит за неделю, за 10 дней. И за это время надо приступить там на все остальные работы. То есть инженерные сети сделать, сразу перейти на отделочную работу. Сондай-ақ облыс әкімі Ерік Сұлтанов Петропавл қаласындағы құрылысшысы жүріп жатқан нысандарға да соқты. Береке шағын ауданында бірнеше көп қабатты үй тұрғызылып жатыр. Аймақ басшысы мердігерлерге жұмысқа қарқын қосу қажеттігін айтты. Шіркеу салумен айналысып жатқан мердігердің ісіне Ерік Сұлтанов оң бағасын берді. Бұдан соң облыс әкімі юбилейный шағын ауданындағы жұмыстармен танысты. Қызятов көшесі 9В мекен жайындағы үй қайта жаңғыртылып жатыр. Қызятов пен Семашко көшелерінің қиылысындағы екі көп қабатты тұрғын үй Қазақстан ипотекалық компаниясының желісі арқылы салынуда. Оның біреуі 72, ал екіншісі 126 пәтерлі екен. Қос ғимаратты мердігерлер тамыздың 20-сына дейін тапсыруды жоспарлап отыр. Сонымен қатар жақын маңда 126 пәтерлі тағы бір үйдің қабырғасы қаланып жатыр. Жұмысты основание фирмасы тындыруда. Іссапардың соңында Ерік Сұлтанов Жамбыл және Ғабит Мүсірепов көшелерінің қиылысында қайта жаңғыртудан өтіп жатқан жатақханаға соқты. Бұл жобаны Севказэнерго компаниясы іске асыруда. Жатақхана тұрғындары мұнда үстіміздегі жылдың соңына дейін қоныс аударады. Мұнда
баспанадан тек аз қамтылған отбасылар мен Севказэнерго компаниясының жұмысшылары дәмелі. Айгер Мержанова, Риат Шони, Ирина Панфилова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Быйыл қаламызда 12,6 шақырым болатын құбырларға ағымдағы және күрделі жөндеу жүргізілмек. Бұдан бөлек бірнеше сорғы станциялар жаңғыртылмақ. Жылу жүйелерін қалыпқа келтіруге 2,9 миллиард теңге жұмсалмақшы. Монополистер баспасөз турын ұйымдастыра, бақ және мемлекеттік орган өкілдерін жөндеу жұмыстары жүріп жатқан учаскелерге апарды. Баспасөз турына мемлекеттік органдар, бақ өкілдері мен сарапшылар тобы қатысты. Монополистер делегацияны алдымен Брусиловский мен Тухачевский көшелерінің қиылысындағы нөмірі 15-ші жылу магистралындегі жұмыстармен таныстырды. Қазір мұнда диаметрі 500 миллиметрлік құбырларды жаңасын алмастыруда. Олар сонау 1970-ші жылдардан бері жаңартылмапты. Салдарынан соңғы жылыту маусымдарында осы учаскеде апаттық жағдайлар жиі орын алатын болған. Магистраль номер 15. Быйыл инвестициялық бағдарлама аясында нөмір 15-ші жылу магистралінің 0,7 шақырымын алмастырамыз. Бұл құбырлардың пайдалану мерзімі әлдеқашан өтіп кеткен. 1995-ші жылы алмастырылу керек еді. Құбырдың іші тот басып, қабырғалары 3 мм-ге дейін жұқарып қалған. Жылыту маусымы кезеңде кез келген сәтте сыр беруі мүмкін. Қаламыздағы көп құбырлар 70-ші, 90-ші жылдары тартылған. Бүгінде барлығы жаңартуды қажет етеді. Алмынау Василев көшесі 123 мекен жайындағы нөмірі 20-шы сорғы станциясы. Мұнда тораптылық сорғылар қайта жаңғыртылып, қуаттылығы екесеге көбейтілді. Оған қоса маңайындағы тарату желілердің диаметрі 200-ден 400 мм-ге дейін кеңейтілуде. Бұл Астана, Әуезов, Завод және Чайковский көшелеріндегі көп қабатты үйлерге жылуды біркелкі тасымалдауға мүмкіндік береді, дейді монополистер. Жалпы биыл шаһарымызда ұзындығы 12,6 шақырым болатын құбырларға ағымдағы және күрделі жөндеу жүргізілмек. Перевалили за 50% по объему выполнения капитальной работы. Жалпы шаруаның 50% тындырылды. Қалада жылу құбырларынан бөлек сорғы станцияларын қалыпқа келтіреміз. Бұл мақсатқа 2,9 миллиард теңге жұмсалады. Ол қаражат инвестициялық бағдарлама аясында, сондай-ақ Еуропалық қайта құру және даму банкінен алынды. Мемлекет субсидиясы тағы бар. Жоспарланған жұмыстарды жылыту маусымына дейін аяқтаймыз. Қазіргі таңда облыс орталығындағы жылу жүйелерінің тозу көрсеткіші 71% құрайды. Мамандар оны алдағы уақытта 66%-ға төмендетуді көздеп отыр. Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Тамыздың 8-і облыс орталығындағы жеке секторда. Дәлірек айтқанда, Урицкий көшесіндегі 25-ші үйде өрт шықты. Төтенше жағдай орналған жерге 3-ші өрт сөндіру бөлімінің мамандары жеткенше, қызыл шалынды басуға көршілер атсалысқан. Ал баспана қожайындары бұл кезде үйлерінде болмапты. Оған қоса құтқарушылар тұрғын жайдан газ баллонын дер кезінде алып шықты. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше 18 шаршы метрді күйік шалған. Мамандардың ширақ қимылының арқасында өрт шығынын азайту мүмкін болды. Өйткені тілсіз жау қарқын алса, жақын маңдағы үйлерге де қауіп төнереді. Қуанышқа орай, одан жапа шеккен адам жоқ. Оттың қайдан шыққаны қазір анықталуда. Осы тұста статистикадан қысқаша хабар берсек. Жыл басынан бері өңірімізде 379 өрт оқиғасы тіркелді. Тілсіз жау 21 адамның өмірін қиды. Оның біреуі бала болатын. Қызыл жалынның құрсауынан 32 жан құтқарылып, 700-ден астам тұрғын қауіпсіз жерге шығарылған. Өткен демалыс күндері облыс орталығында 15 саяжайды тонады деген айыппен 28 жасар қала тұрғыны тұтқындалды. Күдікті учаскелердегі барлық құнды заттарды қолды қылып саудалаған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Тәртіп сақшыларына бірден бірнеше саяжайшыдан өтініш келіпті. Учаске иелерінің электроқұрылғылары, бақша құрал жабдықтары, тіпті ыдыс аяқтары жоғалған. Ұрлықшы қолға түскен құнды заттардың бәрін әкетіпті. Я узнал от охранника, охранник позвонил. Саяжайдың тоналғанын күзетшіден естідім. Әйеліміз екеуміз бірден келдік. Барлығы шашылып жатыр. Ең бағалы деген заттарымызды әкетіпті. Оның ішінде достарым сыйға тартқан самаурында кетті. Жедел іздестіру шарасы кезінде 28 жасар күдікті ұсталды. Белгілі болғандай, ол құнды заттардың барлығын қолды қылып саудалаған. Залазил на даче и совершал кражу. Взламывал домик и воровал оттуда вещи. Инструмент в основном. Наркотики употребляете? Да. Какой вы? Героин. Как давно? 8 месяцев. Күдікті ұрлықты жалғыз өзі жасаған. Жымқырған заттарды Баукеспе облыс орталығына тасып отырыпты. Күдіктіге қарсы тергеу амалдары жүргізіліп, үйінде ұсталды. Ұрлаған заттардың бір бөлігі күдіктінің үйінде тәркіленді. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 2-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде.
Айту керек, күдікті деп танылған қала тұрғыны бір өзі 15-ке жуық саяжайды тонаған. Айгер Мержанова ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Жыл басынан бері жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 198 солтүстік қазақстандыққа шағын несие берілді. Нәтижесінде біразы жаңадан ісін бастап, кейбіреуі кәсібін кеңейтуге мүмкіндік алған. Соның қайтарымы ретінде бизнес қауымдастық өкілдері биыл өңірімізде 300-ге жуық адамды тұрақты жұмыспен қамтуды. Мемлекеттік бағдарламаның шарапатын сезінген Мамлют ауданының іскер жандарымен тілшіміз жүздесіп қайтты. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының екінші бағыты бойынша мемлекеттен 3-тен 5 миллион теңгеге дейін шағын несие алып, жаңадан кәсіп ашып, немесе оны кеңейтуге болады. Мысалы, жыл басынан бері Мамлют ауданында 16 адам шағын несиеге қол жеткізіп, біразы мал басын көбейтуге мүмкіндік алған. Іскер азаматтар бүгінде 9 адамға жұмыс беріпті. Второе направление программы дорожного. Бағдарламаның шарты бойынша заемшыда ел аумағында кепілдікке қоятын жылжитын немесе жылжымайтын мүлігі болуы тиіс. Екіншіден ол фискалды органдарда жеке кәсіпкер ретінде тіркелуі қажет. Жергілікті тұрғындар үшін 3 миллион, ал өзге өңірлерден қоныс аударушылар мен оралмандарға 5 миллион теңгеге дейін шағын несие беріледі. Қарызды 5 жылға дейін бөліп төлеуге болады. Шағын несие тұрғын үй алу мен сауда саттықтан басқа кәсіп түрінің барлығына жарамды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында жылдық 6% мөлшерлемесімен арзан несие алғандардың бірі Розалия Мендеева. Нәзік жанды аудан орталығында қоғамдық тамақтану орнын ашып, екі адамды жұмыс қалған. Іскер әйелдің дамханасы орталықта орналасқан. Содан болар, мемлекеттік және қоғамдық ұйымдарда жұмыс істейтін қызметкерлердің біразы осында келіп тамақтанады екен. Кәсібін дөңгелетіп, кірісін ұлғайтып алу үшін Розалия Мендееваға бір жыл үзіліс берілген. Дали мне кредит. 1 800 000. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша жиһаздар мен асхана жабдықтарын сатып алу үшін 1 800 000 теңге несие рәсімдедім. Бірінші жылы маған жеңілдік жасалды. 6 ай қарызды төлеген жоқпын. Екінші жарты жылдықта несиенің пайызын ғана өтедім. Ал негізгі қарызды екінші жылдан бастап қана төлей бастадым. Қазір қасымда 2 көмекшім бар. Алда тағы 2 аспазды тұрақты жұмысқа қабылдаймын. Розалия Мендеева кезінде басқа кафеде аспазшы болып жұмыс істеген екен. Жеке кәсібін бастау жөніндегі ой оған бала күтімі бойынша еңбек демалысында жүргенде келіпті. Бір қызығы, осы аудан тұрғыны Надежда Бекинада балалар алаңқайын ашуды бала күтімі бойынша еңбек демалысында жүргенде жоспарлапты. Нәзік жанды идеясын мемлекеттік бағдарламаның арқасында жүзеге асырыпты. Мамлютка қаласының балақайлары таңертең ұйқыдан тұра салысымен осында асығатын болыпты. Іскер әйелдің сөзіне қарағанда күніне 40-қа жуық жеткіншек келеді екен. Взяли кредит, решились все-таки. Бастапқыда отағасы екеумізге кәсіпті дөңгелету шамалы қиындау болатын. Бизнесте онсыз болмайды ғой. Міне арты қайырлы болды. Мамлют қаласының балақайлары осында келіп ойнайды. Өз баламда батутта өзге балалармен асыр салады. Мұнда әзірге жолдасыммен жұмыс істеп жатырмын. Алдағы уақытта сатушы, күзетші мен ауланы жинайтын адамды жұмысқа аламын. Тұрғындар болса Надежда алғыстарын айтуда. Алтын Ахмадиева жиен шара аянмен қонаққа келген немерелерін осында келіп тұрам дейді. Басқа апаратын жер жоқ. Осында ойнайды, секрет батутпен, сонда жиен шарым күнде әже барайықшы деп, секрейікші деп сұрай. Соны келіп, мен немеремді келгенде осында, ылғи осында келеміз. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында жыл басынан бері 198 солтүстік қазақстандық шағын несиеге қол жеткізіпті. Дорожная карта занятости выдана. Жыл басынан теріскейліктерге 475 миллион теңгенің шағын несиесі берілді. Заемшылардың 65% несиені мал шаруашылығын дамытуға алды. Одан кейінгі орындарда қызмет көрсету саласы, өндіріс пен өсімдік шаруашылықтарына тиесілі. Атқарылған жұмыстың нәтижесінде биыл 295 адам жұмыспен қамтылды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Жазушы Иван Шуховтың 110 жылдығына орай туған жері Пресновкада ғылыми практикалық конференция өтті. Онда жерлесіміздің көпшілік біле бермейтін ақындық қырлары, тың игеру жылдарындағы еңбектері және табиғатқа деген сүйіспеншілігі жайлы айтылды. Тағы жиылғандар жазушының мұражайында болып ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Толығырақ Мағжан Ахмадин әңгімелесін.
Мына үйде бір кездері Иван Шухов тұрыпты. Негізі 1942 жылғаланған ғимарат көл жағасында орналасқан. Содан бұлар жазушы әсем табиғат аясында шабыттанып, өзінің алғашқы шығармаларын жаза бастаған. Оның жеке кабинетіндегі заттар әлі сол кездегідей өз орындарында сақталған. Мына жазу машинасында Иван Петровичтің туындылары қалың көпшілікке басылып шығып отырды. Был главным редактором. Ол жергілікті жердегі ударник газетінде редактор болды. Тағы осы үйде отырып, Сібір қазақтарына хат атты очерктерімен бірталай шығармаларын жазды. Оның туындылары шет тілдеріне аударылды. Осы жердің табиғаты оған ерекше әсер ететін. Сондықтан үйдің құрылысына нақ осы жерді таңдау да тегін емес. 1977 жылы Иван Шухов қайтыс болғаннан кейін мұнда ешкім тұрған жоқ. Сондықтан 1981 жылы аталған үй мұражайға айналған. Мұнда жазушының туысқандары, ауылдастары әкелген заттар сақтаулы. Жалпы 4 залда 3000-нан астам экспонат бар. Кейін жерлесіміздің туылғанына 110 жыл толуына орай мұнда ғылыми практикалық конференция өтті. Глубоко символично. Мұндай конференцияның жазушының кіндік қаны тамған жерде өтуі тегін емес. Өйткені ол туған ауылын сүйді, мақтанып өтті. Оның туындылары жеңіл оқылып көпшіліктің сүйікті шығармаларына айналды. Ол қазақтың көптеген белгілі жазушылардың шығармаларын орысшаға аударды. Жалпы Иван Шуховтың қазақ әдебиетіне қосқан үлесі зор. Кейін оқытушылар мен ғалымдар жазушы жайлы өз баяндамаларын жасады. Айталық, Иван Шухов атындағы Преснов орта мектеп гимназиясының орыс тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі Ольга Докучаева жазушының көпшілік біле бермейтін ақындық қырлары туралы айтты. Оның өлеңдері көбіне Пушкин, Твардовский және Есениннің шығармаларымен үндесіп келген. Стихотворение Шухова «Пейзаж родного края» написано в 1938 году. Под веселым, певучим огнем, под звенящей листвой звездопада мы последние стебли сомнем у сожженного инеем сада. И перекликается с Есениным снежная замять дробится и колется, 1925 год. Снежная замять дробится и колется, сверху озябшая светит луна, снова я вижу родную околицу, через метель огонек у окна. Жиында кейбірі Иван Шуховтың аудармашылық қырларына тоқталса, енді бірі оның туған өлкеге деген махаббаты жайлы айтты. Шухов так любил свою родину. Ол туған жерге деген махаббатты шығармасын оқыған әр адамға жеткізе білді. Тіпті ақ қайыңдарға жерге деген сүйіспеншілігін көркем тілмен шебер бейнелеген. Ол қарапайым ауыл еңбеккерлерінің жұмысы жайлы жазып отырды. Биыл облысымыздың 80 жылдық мерейтойы. Сондықтан мен Шуховтың тың игеру жылдарындағы шығармалары жайлы да айтамын. Өйткені оның осы тақырыпқа арналған 30-дан астам туындысы бар. Бұдан соң жылғандар Иван Шухов мұражай үйінің алдында орнатылған жазушының ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Кейін шара концерттік бағдарламаға ауласты. Мағжан Ахмазина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Футболдан бірінші лига командалары арасындағы 18-ші турда жергілікті Қызылжар СХ мен қызылордалық Байқоңырдың жолдары түйісті. Бұл матчта теріскерлік ұжым өз қарсыластарын қалпақпен ұрып алды. Алаң иелері қонақтарды 5-0 қылып ойсырата ұтып, қоржындардың кезекті 3 ұпаймен толықтырды. Басталды. Жасыл жидеде алаң иелері қызыл жарлықтар. Қарсылас команда қызыл түсті формада Байқоңыр. Теріскерліктер әдегенен ақ шабуылға көшті. Керек десеңіздер, алғашқы кездесудің 7-ші минутында шабуылшы Бошко Ступичтің арқасында гол соғып есеп ашты. Гол жіберіп алған қызылордалықтар қызбалыққа салына бастады. Шабуылдарын үдеткен алаң иелеріне тойтарыс береміз деп тәртіпті бір емес бірнеше мәрте бұзды. 22-ші минутта Төреші 11 метрлік айып добын көрсетті. Бұл нүктеден Сергей Струков мүлт кеткен жоқ. Теріскерліктер бұнымен тоқтап қалған жоқ. Араға 18 минут салып Бошко Ступич дубль авторы атанды. Осы арқында алғашқы таймда өз мәресіне жетті. Ойының алғашқы бөлігі тамаша өтті. Біздің жігіттер жарабақ тұр. Осы қарқынан таймау керек. Теріскерліктер ғажап ойын өрнегін көрсетіп жатыр. Менің ойымша екінші таймда тағы бірнеше гол соғылып, есеп 7-0 болады. Екінші таймға қос команда да жаңа деммен шықты. Үзілісте бапкердің берген кеңестерін қызылжарлықтар ұтымды пайдаланды. 65-ші минутта қорғаушы Владимир Сидельников есепті 4-0-ге дейін жеткізді. Ызаға булыққан қонақтар өрескел тәртіп бұза бастады. Төреші тағы да нүктені көрсетіп
11 метрлік айып тоғын белгіледі. Бұл мүмкіндікті қалт жібермеген Бошко Ступич үшінші мәрте Шыңғыс Таңатхановты қапы қалдырып, хет-трик автор атанды. Осы маусымда 10-шы голын соққан теріскерлік шабуылшы сұрмергендер кестесінде көш бастады. Осылайша 5-0 есебімен Қызылжар СК командасы Байқоңырды ойсыра тұтты. Ойын аса ауыр болды деп айта алмаймын. Байқоңыр командасы 2-ші турнирлік кестеде 9-ші орында тұр. Оларды қалпақпен ұрып алуға міндеттедік. Ол қолымыздан келді. Дегенмен де жас ойыншылардан жасақталған қызылордалықтар соңына дейін таласты. Сәттілік біздің жақта болды. Қоржындарын кезекті 3 ұпаймен толықтырған теріскерліктер турнирлік кестеде 2-ші орында тұрақтап тұр. Қызылжар СК өзінің келесі ойынын тамыздың 27-28 аралығында өткізеді. Қарсыласы әлі белгісіз. Риат Шони, Тимур Рахматулин, муниципалдық телеарна. Өңірімізде КСРО-ның спорт шебері жерлесіміз Алексей Мартиновичті еске алуға арналған республикалық велокөпкүнді көз жалауын көтерді. 5 күнге жалғасатын додада спортшылар топтық және жекелей сында бақ сынасады. Жалпы бұл бәсекеге еліміздің 7 өңірінен 90-ға жуық жасөспірім жиылған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жарыс жолына еліміздің 13 пен 14 жас аралығындағы кіл мықтылар жиылған. Солардың бірі батыс қазақстандық Дмитрий Носков. Велоспортқа ол 9 жасында келген. Аз уақыт ішінде жасөспірім бірнеше дүбірлі сайысқа қатысып жеңімпазды танытты. Мен велоспортпен 4 жыл бойы айналысып келемін. Қазір 68-ші нөмірде жарыс жолына шығатын боламын. Бұған дейін ірі сайыстарға қатысып, көптеген жүлделердің иесі болғанмын. Республикалық бұл додаға 14 команда, 85 веложабандоз қатысуда. Олардың барлығы жеңістен дәмелі. Бірақ алдымен спортшылар белгіленген 25 шақырымды жүріп өтулері қажет. Басты міндет межеге топпен келу. Сегодня стартует традиционная республика. Бүгін спорт шебері Алексей Мартиновичті еске алуға арналған республикалық велокөпкүндігі бастау алып отыр. Жарысқа еліміздің 7 өңірінен 85 жас спортшы қатысуда. Бәйгенің бірінші күні командалық, ал ертең топтық сайыс бойынша бақ сынасатын болады. Байрақты бәсекеге жергілікті спортшылардан өзге батыс пен шығыс және оңтүстік Қазақстан облыстарының жастары да қатысуда. 25 километр жүріп өттік. Жарыс оңай болған жоқ. Жарыс 10-шы тамызға дейін жалғасады. Жеңімпаздар дәл осы күні Александр Винокуров атындағы спорт сарайында марапатталатын болады. Айсұлу Серғали, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін. Амандықпен жүздескенше. Сейсенбі тамыздың 9-ын арналған ауырай бәлметі. Түнде ауа температурасы +21, +23, күндіз +28, +30 градус болады. Күн ашық, батыстан соққан желдің екпіні секундына 2 метрге дейін жетеді.